Армысыз агайын, эфирде ашык аңгыме бағдарламасы. Бүгін бізде қонақта Шымкент қаласының энергетика және коммуналдық шаруашылық басқармасының басшысы Жолшыбек Шайхисламов мырза. Жолшыбек Мұхтарұлы, студияға қош келдіңіз. Саламатсыз. Енді жалпы мына пандемия салдарынан барлық сала аздап ақсаңдап қалғаны белгілі. Сіз басқаратын салада қазіргі жағдай қандай? Быйыл тұрғындарды қандай жаңа жобалармен қуантып жатырсыздар? Сол жайында айтып өтсеңіз. Иә, 2020 жылы басқарма энергетика басқармасы және коммуналдық шаруашылығы осы 8 бағдарлама бойынша жұмыс атқарып жатыр. Бүгінгі таңда соның басты күрделі жұмыстарын айтып кететін болсам, бірінші мынау халқымыз осы Шымкент қаласының тұрғындарының тапшы мәселесі газ свет болып отыр. Сондықтан соның аясында мен айтып кететінім, Агресс 3 газ құрылыс магистралды жүйесі өте үлкен маңызы бар. Өйткені бүгінгі таңда осы Шымкент қаласында біздің газымыз өте тапшы болып тұр. Газдың жетіспеушілігі, қанша елді мекендер қосылмаған, сондықтан қанша көп қабатты тұрғын үйлер әлі қосыла алмай жатыр. Шартты, техникалық шарттар осы Қазтрансгаз компаниясының бүгінгі мораториясына байланысты. Сол біз Агресс 3 құрылысын биыл бастап кеттік. Осы қазіргі таңда 80% жұмыс атқарылып, осы қараша айында тапсырысқа береміз бе деп отырмыз. Оның 250 мың куб газ құбыры салынып, бүгінгі таңда бітіп жатыр. Осы халықтың барлық жетіспеушілік, газ жағындағы жетіспеушілігін осы жоба іске қосылғанда толық шешіледі деп ойлаймын. Ода бөлек. Және жаңағы электр энергиясымен қамтамасыз ету, бұл да өте маңызды. Осы екі мәселеде қала әкімінің назарында өте қатаң қаралуда, өйткені ол кісі қадағалап отыр, қадағалануда. Сондықтан екінші мәселе мынау Бозарық 220 подстанциясының іске қосылуы. Биылғы таңда оның да жұмыстары атқарылып, бүгінгі таңда оның да жұмыстары 70%-ға бітіп жатыр. Осы 220 қосалқы станциясын қосу арқылы біз мынау қазіргі Шымкент атты қосалқы подстанциясының қазір өте перегруженный болып тұр. Сондықтан соның азайту үшін осы Бозарық подстанциясы өте бізге қажет болып тұр бүгін таңда. Соның құрылысын жүргізіп жатырмыз. Оны осы 90 айының аяғына тапсырамыз деп қазіргі таңда жұмыстар жүргізіліп жатыр. Сондықтан бұл қосалқы станцияның маңыздысы бұл мынау қаланың солтүстік жағын полностью электр энергиясымен қамтамасыз етуге өте қажетті. Сондықтан оның жұмысы да жаңа айтып өттім, 70% бүгін аяқталып, 90 айының аяғында тапсырып береміз. Ең күрделі жұмыстарын осы біздің атқарып жатқаны. Одан да басқа біз 8 бағдарлама бойынша біздің басқарма бүгінгі таңда істер атқарылып жатыр. Жұмыстар атқарылып жатыр, оны айтып өтетін болсақ. Ауыз су мәселесі осы Шымкент қаласының тұрғындарының электр жүйесімен қамтамасыз ету мәселесі, кәріз су мәселесі, табиғи газбен қамтамасыз ету мәселесі, сонан кейін жаңағы жылумен қамту мәселесі, сонан кейін мынау сейсманы нығайту дейді. Мынау қазіргі таңда біздің қаламыздың ескі салынған үйлер бар, 80-ші жылы, 70-ші жылы салынған үйлер. Солардың бәріне зерттеулер жүргізіліп, жобалар дайындалып, соның сейсманы нығайту бойынша да жұмыстар жүріліп жатыр. Және осы қаланың абаттандыру, көріктендіру жағы, қаланың тазалығы және қала көшелерінің жарықтармен қамтамасыз етуі осы біздің басқарманың құзырында.
Я құрметті көрермен, энергетика және коммуналдық шаруашылық басқармасы қаладағы ең күрделі мәселелерді шешеді. Оның ең бір биылғы жылғы өз ойымша үлкен жобасы ауылдың шет аймақтарына канализация құбырлары жүргізілгендігі деп есептеймін. Өйткені 9 мұнай барлаушылар, Елтай, Маятас сынды 5 елді мекенге үлкен кәріз құбыры салынып жатыр. Ол да үлкен мәселе. Ауыл өзін ауылда тұрғандай сезінетін халық енді өзін қаладай тұрғандай сезінетіндей жағдайға жетеді деп ойлаймын. Биыл осы іс биыл біту керек. Иә, ол жерде 22 километрлік ұзындығы бар магистралды канализация құбыр жүйесі жүргізіліп жатыр. Сол құбыр жүйесі биылғы жылы аяқталады. Ол біздің мынау орталық канализациялық құбырға қосылады. Сол қосылған кезде соның қасындағы 5 елді мекен сол кәріз жүйесіне қосылуға мүмкіндігі туып отыр. Сондықтан биыл біз магистралды жаңа құбырды бітіреміз. Жобасын бұл да өте үлкен жоба. Келесі жылы сол елді мекендерге жаңағы жобалық әзірлеу жобаларын әзірлеу аясында дайындап сол елді мекендерді кәріз суына қоссақ па деген бізде жоспарланған. Одан бөлек қазір енді қыс маусымы келе жатқаны белгілі. Осы қыс маусымына, жылыту маусымына дайындық қаншалық деңгейде жүріп жатыр? Дайынбыз ба? Иә, бұл да қала әкімінің өте қадағалауында. Қала әкімінің біздің осы жылу маусымына дайындықты біз осы жаз айларынан бастап, көктем айларынан бастап дайындықты жүргізіп кеттік. Бұндағы жататындар мынау магистралды құбырларды және ішкі орамды құбырлардың бәрін қысыммен тексеру өткізіп, оның барысында табылған ақаулардың бәрін бүгін жөндеп даярладық. Және де осы биылғы жылу маусымына қаражат өте жақсы бөлінді. Республикалық бюджеттен де, мынау жергілікті бюджеттен де жақсы қаражат бөлініп, соның біз көп жаңағы құбырларын жөндеп, олардың бүгінгі несі тозу деңгейін 42.7%-дан 30%-ға түсіріп отырмыз. Бұрын тозығы жеткен желілер 42.7% болса, бүгін таңда қазір осы биылғы таңда 30%-ға түсіп отыр оның тозығы жеткен. Енді орталық қазандық бізде энергия орталық акционерлік қоғамының ТЭЦ дейміз ғой, ТЭЦ-3. Оның дайындығы бүгін таңда 85%-ді құрап отыр. Бірінші қазанға дейін оның үш қазандығында да жөндеу жұмыстары жүргізіліп, бір қазандығында күрделі жөндеу жұмыстары, екі қазандығында ағымдағы жұмыстарменен бүгінгі таңда жөндеу жұмыстары жүргізіліп, енді бір қазандықтың жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Ол жаңа ТЭЦ-тің иегерлерінің айтуы бойынша бірінші қазанға дейін толық жұмыстар аяқталып, қаланы уақытылы осы жылумен қамтамасыз етеміз деп ойлаймыз. Бүгінгі таңда біздің осы өзіміздің қуат жылу мекемесі сол мекеменің күшімен және өз мекемеміздің қарамағымыздағы 17 сорғы станциясы және 11 жеке қазандықтар барлығы тексеріліп, барлығы жұмыстары жөнделіп, сол бүгін таңда олардың да жұмыстары дайын. Соның ішіндегі айтып өтетінім, 5 насосная станция күрделі жұмыстардан, жөндеу жұмыстарынан өткізілді. Оның бүгінгі айда үшеуі дайын, екеуін осы бірінші қазанға дейін бітіруге жоспарланған. Сондықтан осы 25-ші қыркүйектен бастап біз осы магистралды жүйелерге және ішкі орамдық жүйелерге су толтырып, суменен, қысымменен тексеріліп, 5-ші қазанға дейін бітеді бұл жұмыстар. Сондықтан біз осы алдымыздағы 15-ші қазаннан басталатын жылу маусымына біз толық дайын деп ойлаймын. Бүгінгі таңда әлеуметтік нысандар және бюджеттік нысандар, мектеп, больница, школдардың бәрі
бүгінгі 99%-ға дайындық жұмыстарын жүргізіп, олардың жаңағы мынау үйлердің, тұрғын үйлердің мына қысқы маусымға дайындықтарын бүгінгі таңда аудан әкімшілігімен бірлесіп, оларды дайындап, бүгін қаланың толық жылуға дайындық маусымы, жылу маусымына дайындығы 95%-ді құрап отыр. Оның бәрін біз сол 1-ші қазанда толық бітіреміз. И осы 15-ші қазанда жылу маусына біз дайынбыз деп айта аламын. Биылғы жылу маусымы 15-ші қазанда уже қосылу керек сонда. Негізі ол 15-ші қазанда қосылмауы да мүмкін, өйткені мына сыртқы ауа райының температурасына байланысты болады. 5 күндік көрсеткіш сыртқы ауа райының температурасы 5 күндік көрсеткіші 8 градустан төмен болған кезде, 8 градустан төмен болса, біз онда қосамыз. Ал егер ол 8-ден жоғары болса, онда соған қарап отырып, сол қай күні сол температураны төмендетсе, сонда біз қосуға дайын болып тұрамыз. Енді барлығын көбісін қызықтыратын бір сұрақ, осы біздің қуат жылу орталық мекемесі тек қана қаланың орталық бөлігін ғана жылытатын білеміз. Осы қаланың шеткі аймақтарын қосу осы негізі жалпы жоспарда бар ма осы орталық жылыту жүйесіне? Қазіргі таңда біздің жылыту жүйесі осы қаланың орталығында ғана екені бәріне белгілі, өйткені біздің осы тартылған құбырлар осы қаланың орталық шенінде. Біз былай есептеп көрдік, қаланың шеткі аймақтарына ол құбырларды жеткізгенше жеке қазандықтар қойған пайдалы, өйткені оның шығыны аз болады, өйткені ол жаққа жаңа магистральды құбырларды тарту өте күрделі жұмыс болады, өте қымбат жұмыс болады. Сондықтан біз мына кейін салынып жатқан мынау көп қабатты үйлер, мынау Шымсити, Тұран жақтағы үйлердің бәрі өзінің жеке қазандықтары болады, өздерінің котельный дейміз ғой, сол жеке қазандықтары арқылы жылытатын болады. Енді қазір біздің қуат жылу мекемесінің несіменен қазір бірлесіп жобалау сметалық документацияларын дайындалып жатырмыз. Қазіргі таңда мынау өзіміздің қарамағымыздағы АДЦ 160 деген жеке қазандығымыз бар. Соны толық қамтып осы орталық бөлімдегі мына жаңадан салынған көп қабатты үйлердің бәріне жылу беру, екінші жазғы күндері ыстық су беру мәселесін қарап жатырмыз жобасын. Оны 2021 жылы осы жылу маусына оны дайын болады деп ойлаймын. Сонда ол жаңағы әкімшілік Нұрсат жақтағы әкімшілік аумағын қамтитын болады, иә? Нұрсат жақтағы әкімшілік ауданын қамтиды. Жаңадан салынып жатқан осы әкімшіліктің әкімшілік орталығы деп атырмыз ғой, осы жерде сол үйлерді қамтитын болады. Және мына біздің насосный станция котельніміз бар, ЕРКА бір деген, соның қасындағы бұрынғы салынған үйлерде бар микрорайондар, сол микрорайондарда қосылып, қазіргі таңда бізде жаздың күні ыстық су берілмейді Шымкентте көбісі. Сондықтан біздің тұрғындар қазір өздеріне жеке қазандықтар көп пәтерлі үйлерге қойылып алған. Сондықтан сол су жылытатын жеке қазандықтарын. Сондықтан сол су жылытатын жеке қазандықтарын біз соны айырып, қазір сол орталықтан берілетін су қазандықтарына қосу мәселесіз осы АДЦ котеліне жасасақ, сонда орталықтандырып беріледі жаңа жылы су да, мынау пәтерлерге берілетін жылу да орталықтан беріледі деп отырмыз. Ал дәл сондай Асар мөлтек ауданы ше? Асар мөлтек ауданында ол жақта бізде орталықтанған жылу жоқ қазір. Ол жақта кіші қазандықтармен үлкен қабатты үйлерді қазір жеке қазандықтармен, жаңа айтып өттім ғой, жеке қазандықтармен жылытатын боламыз. Енді
O жерде салынып жаткан мектепте де өзүнүн жеке казандыгы бар, асар экидеги. Сондуктан кажет жок деп ойлойсуздар. Оган бизге биз шыгындарды эсептеген кезде магистралды кубурлардын тартуу өтө күрделүү болуп тур. Жана мынау биздин энергия орталыгыбыз, биздин каламызда Чимкент каласынын биздин осы магистралдык жүйөсү 20 км курайт. Ол тек қана мына орталық қиып отқан 20 км. Енді оны ары қарай жалғастыратын болсақ, оның ұзындығы көбейіп кетіп, оның шығыны көбейеді. Тиімсіз. Былайша айтқанда. Сосын осы қуат жылу орталық десе, елдің көзіне қазір соңғы кезде әкімшілікке де бізге де арызданатындар көбейген. Өйткені жол қазір қаланың барлық жерінде жол салынып жатыр, ал жол сол салынып қойған жолды қазып тастап, құбырларын жүргізіп жатыр деген сияқты үлкен жаңағы мәселе көптеп туындауда. Осындай мәселелерді сіздер қалай шешеміз деп ойлайсыздар? Бұл мәселелердің бәрін да біздің қазір өйткені бірінші жол инфраструктурасы салынып қояды. Өйткені оның қасында біз оған біздің жаңағы құбырларымыз жатады. Ол құбырларда біз ақау тапқаннан кейін сол ақауды жөндеу үшін ғана біз оны жолды салынған жол болсын, жасалған жол болсын, оны сол участкіні бұзамыз дағыны, бірақ сол қалпына қайтып өзіміз абаттандырып, қайтып қалпына келтіріп кетіп жатырмыз Қазақстанда. Енді осы мәселе бойынша сіздерге айына шамамен қанша арыз түседі? Енді оны мен әзір талдаған жоқпын қанша арыз түсетінін, бірақ көп сол жасалынып жатқан учаскелерде, жаңа құбырлар ауыстырылып жатқан жерлерде бізде көп мынау біздің тұрғындардың арыздары келіп түседі. Арызы болғанда қолайсыз. Бір жерге, мысалы, кешіріңіз, бір жерге барып қалсақ, осы жылу, жаңа жол мәселесін түсіріп жатсақ, осы қуат жылу орталығы деген бір жауыз мекеме сияқты көрсетіп жатады. Біздің салған жолды бұзып тастады, біз қайта салуымызға мәжбүр болып жатырмыз, олар ешқандай жөндемейді деген сияқты. Негізі жаңа сөздер көп. Енді қазір ондай сөздердің бәрін қазір ондай болмайды. Өйткені қуат жылу болсын, мынау біздің жаңа Горвода канал дейміз ғой, Горвода канал болсын, сонан кейін басқа да мына қазылу жұмыстарының бәрін біз қазір барлық осы қаланың басқармалары бірігіп жұмыс жасап жатырмыз. Өйткені біреудің жұмысын біреу бұзып кету, қайтып қолайсыз жағдай тудыруды біз қазір шектетіп жатырмыз. Өйткені жасалған жерді тез арада бітіріп, халыққа қолайлы жағдай жасап кету біздің мақсатымыз. Өткен айда қала әкімі депутаттардың алдында қаланың бір инвестор қалаға келіп, қаланың көшелерінің барлығын жарықтандыру жағын ойластырып жатырмыз деген тұғын. Сол жоба қазір қандай деңгейде? Иә, қазіргі мынау бүкіл Шымкент қаласы бойынша біздің көше жарықтандыру жағынан өте төмен болып тұр. Қамтылған пайызы қазіргі таңда 28% құрайды қаланың жарықтандыру, көшелерін жарықтандыруға. Осы көше жарықтандыру туралы бізде шын айтсам күніне бір 10 адамнан төмен шағым жасалынып жатады. Өйткені бір моментте, бір уақытта осы бүкіл Шымкенттің қаласын жарықтандырып жіберу деген мүмкін емес. Өйткені оған да қаражат керек, оған да үлкен жұмыс атқару керек, оған жүйесін жүргізу керек, жаңағы мынандай шамдар алу керек. Сондықтан біз қазіргі таңда жаңағы айтқан сұрағыңызға жауап берейін. Бүгінгі таңда соны шешу үшін қала әкімінің шешімімен осы біздің басқарма документ құжаттарды дайындап, қазір біз конкурс өткізіп жатырмыз. Частный партнерство ГЧП дейді ғой, сол ГЧП мен бүгінгі таңда конкурстарына қағаз өткізу, құжаттарды қабылдау бітіп, енді сараптама жүргізіліп жатыр. Осы 15 қазанға дейін біз мердігерді анықтаймыз. Мердігер анықтап, сол осы мердігер
сол жұмыстың бәрін алдымыздағы 3 жылда атқарылатын болады. Бүкіл деп айта алмаймын, өйткені бүкіл қала әлі өсіп жатыр, әлі көркейіп жатыр. Сондықтан оның 78%-ға жеткізсек пе деген осы жобаның арқасында 78%-ға көше жарықтарын жеткізуге мүмкіндік алып отырмыз. Сол медигердің арқасында 3 жылда деп отырмыз. Мен осы тұрғындарға осы телеарнаны пайдаланып айтып кетейін деп отырмын. Келіп жатқан шағымдарымыздың бәрін біз түсінеміз. Өйткені қазір қараңғы ерте түсіп жатыр. Сондықтан бүгінгі таңда сол шағымдардың бәрі келіп көшеміз өте қараңғы деп жатсыздар. Көшеміз де жарық жоқ. Өйткені ұрлар көбейіп кетті, иттер көбейіп кетті. Жаңа басқа да қорқынышты жағдайлар болып жатыр деп жатыр. Оның бәрін түсінеміз, бірақ жаңа алдында айтып өткенімдей, бір уақытта оның бәрін бір моментте бәрін сіздердің айтқан жерлеріңізге біз жарық бере алмаймыз. Өйткені бізде жоспар бар, жоспарланған уақыт бар, жоспарланған қаржы бар. Соған байланысты біз сол 3 жылдың көлемінде осы аталған көшелерімізді, осы Шымкент қаласын жарықтандыруын бәрін толықтай шешеміз деп ойлаймыз. Оның 78% деген өте үлкен жұмыс бұл. Сондықтан 78% болса, кейінгі қосылып жатқан елді мекендер, жаңадан салынып жатқан елді мекендер, жаңадан салынып жатқан біздің тұрғындардың үйлері, олар кейін сол арқарта жалғасын таба береді. Осы жылда сол 78%-ға жеткізсек, арқарта уже тағы да 2-3 жылда уже тағы да қалғандарын жасап, сол жарықтандыруға жеткіземіз деп ойлаймын. Сондықтан түсінушілікпен қараңыздар деп сұранам. Иә. Қала өзіңіз айтқандай көркейіп келе жатыр. Оған саябақтардың да үлесі бар екенін білеміз. Осы биылдың өзінде біз білетін Шәмші Қалдаяқов атындағы аллея жөнделіп жатыр. Теміржолшылар, балалар теміржолы аллеясы спорт алаңшасына айналдырылып, ол да жөнделіп жатыр. Жақында ғана осы балалар теміржолы демекші, жақында ғана қала әкімі ол теміржол қайтадан қалпына келтіріледі деп айтты. Алдындағы жоба бойынша ол жер паркке айналу керек тұғын. Енді ең соңғы жобаға айтсы, адамдар халық шатасып жатқан сияқты қазірдің өзінде. Мен қазіргі таңда біздің басқармамыздың атқарып жатқан жұмысы абаттандыру және көріктендіру бойынша біздің қаламызда мен айтып өтсем, 9 нысанның жұмысын жасап, биыл аяқтап толық бітіреміз деп ойлап отырмын. Соның ішінде қазір біткен бізде саябақ пен гүлзарлар, жаңа айтып отқанымыз, Қонаева, Иляева көшесінің қиылысындағы гүлзар бітті. Қонаева, Түркістанский көшесінің бойындағы гүлзарлар бітті. Енді Чернобыль алаңы бар бізде, Чернобыль жаңағы ардагерлер, Чернобыль ардагерлерінің алаңы. Сол жерде Гүлнәрс су бұрқағышымен ол да бітіп, оны көрсеттік. Енді қазіргі таңда жүріп жатқан жұмыстар бізде Шәмші Қалдаяқов саябағы, содан кейін Әл-Фараби мына орыс драма театрының алаңы. Сол жерде күрделі жұмыстар жүріп жатыр. Оны Шәмші Қалдаяқов пенен жаңағы балалар темір жол станциясының аумағын абаттандыру жұмыстары да мінекей осы бірінші қазанға дейін бітеді. Шәмші Қалдаяқов пенен осы темір жол станциясын абаттандыру. Енді ол жердегі айтып өтетін болсам, Шәмші Қалдаяқовтың сценасы менен жаңағы анау несі кірмей қалған сметаға, соны бүгінгі таңда айтып өткеніміздей, сол құрылыс жүргізіп жатқан жаңа қала мекемесінің өздерінің күшімен оны бізге жасап беретін болды. Ол біздің қаламызға берген беріп жатқан бір сый деп ойлаймыз. Өйткені рахметімізді айтамыз. Өйткені айналасының бәрі әдемі болып тұрып, біздің сол именно сол жаңағы сценасы менен ана аркасы нашар болып тұрса, ол да дұрыс болмайды деп, сондықтан ол кісі бізге көмектесем, өзім жасам беремін деп рахмет айтып жатырмыз. Ол жұмыстар уже басталып кетті. Аяқталады, бірінші қазанда аяқталады.
Енді мынау темір жол, балдар темір жол станциясына жаңа қатты көңіл бөліп жатырсыздар. Оны түсінеміз, соның темір жолды әкім толық біресе парк болады дейді, біресе қайтан темір жолшылар, жаңа балдар темір жол станциясы болады дейді. Соны шатасып жатқан сияқтымыз. Әкім мырза оны сізге толықтай ішінге айтқан жоқ шығар, толықтай құрылысын қайтын жандандырамыз деп темір жолдың. Жоқ, соңғы әкімдіктің хабарламасында дәл солай айтылды. Бірақ жоспарда бар. Жоспарда болғанда былай қазір мынау соның аумағын мынау Қажымахан стадионының артында станциясы бар, балдар станциясы. Соның аумағын абаттандыру жұмыстары бітті бүгін таңда қазір. Ол спорт алаңшасы деп аталады. Жоқ. Сол жерде сол спорт Қажымахан стадионының артында балдар станциясы бар. Басталатын жер. Иә, дәл соны біз түсіргенбіз. Сол кезде сіздердің басқармаға қарасты мамандар ол жердің атауы спорттық парк деп түсіндірді бізге. Ал енді ең соңғы хабарламада ол жер парк емес, қайтан темір жол, балалар темір жолы болады деді. Балалар темір жол станциясының аумағын абаттандыру. Мінекей, сондықтан абаттандырып біттік. Оның қасындағы жаңағы тұрған өзінің станциясының ғимараты бар. Ғимараты бар. Ол жерде жаңағы дәретханасы бар. Оның пироны бар. Оның жаңағы анау жүрген бұрынғы ескі жүрген рельстері, тепловоз вагондарын бәрін біз олардың бәрін қазір жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр олар. Бірақ олар мына абаттандыру жұмысына кірмегенде, онда біз сол кейін сол жаңағы частный партнерствомен бірігіп оларға соны жөндеткізіп өздеріне беріп сол жерде бизнес көзін ашып балаларға жаңағы ұйымдар ашу. Бұл келісім жасалып қойды ғой? Енді жасалып жатыр жобасы. Енді соны жөндеу жұмыстарын жүргізу үшін сол жобалар енді жасалып жатыр. Қазір соның үйткені ғимаратын жөндеу керек, пироны жөндеу керек, жаңағы поезды вагоны менен жаңа тепловозды жарамсыз күйге түскен, оларды жаңарту керек. Жарамсыз күйге оны краскілеп, әрлеп, балалардың жаңағы не дейді, жаңа экскурсия жасайтынды қойсақ бай деген ой бар. Оған енді ол жаңағы жобаны әкелген инвесторлар қанша қаржы кетеді деп есептепті? Олар пока ешқандай поездның нелерін алып келмейді қазір. Өйткені олар қазір бар нәрсені ретке келтіріп жөндеп қояды. Сондықтан 120 миллион теңге олары сол инвесторлар өздерінің қаражатын салмақшы сол жерге. Сол әрлеу жұмыстарына сосын біз оларға жаңағы бизнес көзін ашуға біз келісім шартқа отырып, енді жаңағы частный партнерство бойынша жекеменшік мемлекеттік әріптестік бойынша әріптестік бойынша келісім шартқа отырып сол кісілер сол балаларға арналған сөздерде үйім ашу қол өрнек болсын, тоқыма болсын, басқа да қол өрнек. Жаңағы балалар темір жол станциясының алды парк, арты кәдімгі темір жол болады. Түсінуіміз бойынша, бұдан бөлек енді бұл Шымкентте көптеген атаулы даталарға байланысты мерекелік шаралар жоспарланған болатын, бірақ пандемияға байланысты олардың бірде-бір өткен жоқ, жаңа жыл кешінен басқа. Бірақ бәрімізге белгілі осы мерекелік шараларға бюджеттен 61 миллион теңге, ал әлеуметтік безендіру жұмыстарына 84 миллион теңге қаралыпты. Бұл қаржының бәрін қалай игеріп жатырсыздар? Себеп бізде ешқандай шара болған жоқ қой, оны безендіру де өз-өзінен жоққа шығады қой. Жоқ, енді бүгінгі таңда біз ол безендіру жұмыстарын біз тоқтатқан жоқпыз. Өйткені Шымкент ТМД елдерінің мәдени астанасы етіп жарияланғанын бәріңіздер білесіздер. Сол мәселеге байланысты жұмыстар көктемдік кезде басталып кеткен. Соған мынау қаланы абаттандыру жұмыстары, соған дайындалып безендіру жұмыстары жүргізілді. Өйткені қалада көріп жүрсіздер, әдемі жалаушылар ілініп, сол
TMD елдерінің астанасы деген жазуменен өздеріңіз көрген шығарсыздар. Біз осы әуежайдан бастап осы орталық көшелердің барлығын безендірілген ол жұмыстар атқарылып бүгінгі таңда біткен. Енді оны содан кейін бәрі мына пандемияға байланысты болғаннан кейін оның бәрі өздеріңіз онлайн жүзінде жүзеге асты. Өздеріңіз білесіздер, мына этноауыл құрылып оның бәрі көрсетілді. Сондықтан үлкен жұмыстар, шаралар жұмыстар атқарылды, бірақ шаралар жаңағы жоспарланған шаралар өтпеді. Бірақ безендіру жұмыстары жүргізілді. Енді сол қаржының қанша пайызын игердіңіздер қазір? Біз ол сол именно безендіру жұмыстарына арналған қаржының бәрін біз август айына шейін игеріп қойғанбыз бәрін. Енді біз қазір қаламызды ағарта алдымызда мерекелері бар, саяси мерекелері бар жаңаға. И одан кейінгі мереке біздің келе жатқан жаңағы 21-ші жаңа жыл, 21-ші жаңа жыл. Соған қазір дайындық жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Халқымызға жақсы көңіл сыйлау үшін оның жаңағы құжаттары, проектілері дайындалып, сол проектілер бойынша біз қазір қаржы бөлуге ұсыныс жасаймыз. Түсінікті. Енді бәрімізге белгілі, қаладағы мазараттарды күтіп ұстау үшін тағы да қазынадан қаржы бөлінетінін білеміз. Сіздің пікіріңізше сол қаражат қаншалықты қажет? Өйткені сол жердегі мазараттағы шырақшыларға, сол жердегі халықтар, адамдар жаңағы тиын-тебені тастап күтіп ұстауына қажетті қаражатын беріп жатады негіз. Халықтың өзі қаласымен. Осындай жаңағы қаржымен мазараттың қай жерін жөндеп жатырсыздар? Вот сіздер жаңа айтып отырсыздар, тек қана сондай халық өзі ақша тастап кетеді, сол ақшаға оның бәрін күтіп ұстау деген. Мен оған келіспеймін, өйткені мазара бізде қаламызда 44 мазарат бар бүгінгі таңда. 44 мазарат бар және тексіздерді жерлеу жұмыстарына, осы мазаратты күтіп ұстауға және тексіздерді жерлеу жұмыстарына бізде 65 миллион қаралған осы неде. Бюджетте қаржы алып сен соның қазір бүгін таңда 38 миллион игерілген. Оны айтып отырмын, ол мазараттардың ішіндегі жаңағы қоқыстар жинау, шығару, талдарын кесу, бәрін сол жұмыстардың бәрі сыпыру, бәрі сол қаражаттың ішінде болады. Өйткені оны біз мынау өздеріңізде көріп жүрген шығарсыздар. Біз шамалы оны тоқтатып жинамай қойсақ, мына тұрғындар жақтан өте көп шағымдар түседі. Өте көп шағымдар, өйткені қоқыс болып кетті, не болып кетті деп. Ол жерде сіздер мазарат болғаннан кейін ол жерде қоқыс болмайды деп ойламаңыздар. Ең көп жиналатын қоқыс сол жерде. Өйткені келіп ана мазараттарды тұрғындар келіп жинайды, жинап гүлдерін, веноктарын шығарады, нетеді. Сондықтан бізде бүгін таңда мазаратта өте жұмыс көп, өйткені оны суғару жүйесін дұрыстау керек сол жерде. Содан кейін жаңағы қоқыстарды шығарту керек, содан кейін сыпыру керек ішін, содан кейін талдарын кесіп жаңағы құлайын деп құлаған талдар бар, өткенде көктемде білесіздер қар жауып басқан, солардың бәрін шығару керек. Ол жерде жұмыс өте көп. Сондықтан 44 мазаратты біз күтіп ұстап осы биылғы таңда отырмыз. Соған бөлінген қаржыны жаңа айтып кеттім. И жаңа жетім жесірлерді жерлеу. Ол да сол мазараттарды күтіп ұстайтын мердігерлердің құзырына қарайды. Сонымен қатар екі мазараттың тасай таскен қоршау жұмыстарын бітірдік биыл. Сонан кейін бір мазараттың тірек қабырғаларын жөндеу жұмыстарын жөндедік. Сондықтан біз мазараттарды күтіп ұстап отырмасақ, біздің қала тұрғындарының шағым өте көбейіп кетеді. Түсінікті.
Тағы бір мәселе осы биыл пандемияға байланысты, карантинге байланысты көшелерді, үйлердің аулаларын дезинфекциялау жұмыстары қарқынды жүрді. Ол да сіздің басқарманың тарапынан атқарылған тірліктер. Осы жайында кішкене айтып берсеңіз, алда тағы да ондай жұмыстар жалғаса ма, бөлінген қаржы қанша дегендей? Я, ол біздің мына пандемияға байланысты осы март айынан бастап қала көшелерін дезинфекциялауға және мынау аулаларды дезинфекциялауға ол дезинфекциялық материалдарды сатып алуға үкіметтен қаржы бөлінді 313 миллион шамасында. Сондықтан ол біздің осы медгерлермен, төрт медгерлермен атқарылып жатыр арнайы техникаларменен. Дезинфекциялау жұмыстары жүргізілді. Ол дезинфекциялау жұмыстарының мен арқасында осындай біздің Шымкент қаласының көрсеткіші, мен ойлаймын, төмен болды деп, өйткені қарқынды жұмыстар жүргізілді. Ол қала мына аудан әкімдіктері, әкімдіктермен бірлесіп, сонан кейін жаңағы медгерлерімізбен бәріміз бірлесіп осы 50 адам жаңағы медгерлердің қолмен шашу жұмыстарын атқарды. Осы март айынан бастап осы күнге дейін әлі жалғасып келе жатыр. Сондықтан біз біздің мынау пандемия толық басылып біткенше біздің мынау протоколға байланысты сол дезинфекциялау жұмыстарын арғарта жалғастыра береміз. Өйткені ол дезинфекциялау жұмыстар тек қана көшелер мен мынау аялдамаларды емес, тағы да мынау базарлар бар, сонан кейін жаңағы пандемия табылған ошақтар бар, солардың бәрін біз бюджеттік мекемелері бар, солардың ішінде сыртында дезинфекциялау жұмыстары жүргізілді. Сондықтан бұл жұмыс әрі жалғасын табады деп ойлаймын. Қашан карантин толығымен шешіліп пандемия басылғаннан кейін біз де оны тоқтатамыз. Түсінікті. Құрметті көрермен, естеріңізге сала кетейін, бүгін Шымкент қаласының энергетика және коммуналдық шаруашылық басқармасының басшысы Жолшыбек Шайхисламов бізде қонақта болды. Әңгімеміз барынша ашық болды деп ойлаймыз. Келесі эфирде кездескенше сау саламатта жолығайық.